Армысыздар неге каналының көрермендері. Бүгін біз жер сілкінісі дегеніміз не? Ол қалай сілкінеді? Жер сілкінгенде қандай сақтық шараларын сақтау қажет екендігін айтатын боламыз. Жалпы жер сілкінісі жердің астындағы, жер планетасының дәл ортасындағы мантияның әсерінен, тектоникалық плиталардың соқтығысуы салдарынан, жанартаулардың атқылауынан да туындайды. Түсінікті тілмен айтқанда, жер асты дүмпу күштерінің әсерінен жердің беткі қыртысының тербелуінен жер сілкінісі орын алады. Мысалы, ауылды жерлерде тұратын кісілер білетін болар. Егер бақшаның аяғында немесе қоқыс маңында малдың көңі көптен бері жиналып, ол ылғалданып, біраз уақыт далада жатып қалса, өзінен өзі қызып, арасынан түтін шығып, тіпті өртенуі де мүмкін. Бұл жерден біздің байқайтынымыз сыртқы әсердің көмегінсіз, адам қолымен емес, табиғи түрде көңнің қызатынын байқауға болады. Ал ол көң, яғни малдың әбден апталып, престеліп жиналған қиы одан әрі қараусыз жата берсе, ішкі ыстық түтіндеп сыртқа шығады. Жанартауларда осылай туындайды десек қателеспейміз. Ал жер сілкінісі салдарынан мұхиттарда алып толқындар пайда болып, одан әрі түрлі дүлей борандарға ұласады. Жер сілкінісін сейсмология ғылымы зерттейді. Негізінен жердің сілкінуі адамдар үшін қауіпті әрі қорқынышты болғанымен, ондай құбылыстардың ешкімге зиянын тигізбейтіндей деңгейде, яғни өте төмен қуатпен, аздап қана сілкінгені де дұрыс деп топшылайды ғалымдар. Себебі жер плиталары орнынан ақырындап қозғалса, адамдарға да зияны болмайтыны белгілі, ал бірден қуатты түрде сілкінсе, оның зардабы болары сөзсіз. Жер сілкінісі қашан болатыны белгісіз, сондықтан кез келген адам үнемі дайындық үстінде болу керек. Ол үшін төмендегі кеңестерге сүйенген жөн. Жер сілкінгенін ғимараттың шайқалғанынан, шамдардың теңселгенінен, ыдыс-аяқ пен әйнектердің сылдырынан, күшейіп жатқан гуілден білуге болады. Бұл жағдайда ең бастысы үрейге бой алдырмау. Жер сілкінісі кезінде ең қауіпсіз жер ғимараттан алыс көше мен алаң. Сондықтан бірінші дүмпуден кейін тез және қысқа жолмен далаға шығу керек. Өздігімен жүре алмайтындарға қауіпсіз орынға шығуға көмек берген дұрыс. Бұл жағдайда заттарды жинауға уақыт кетіруге болмайды. Мүмкін болса, тек құжаттар мен ақшаны алған дұрыс. Лифтті пайдалануға тыйым салынады. Төменге баспалдақпен не өрт сатысымен түсу қажет. Мұндай жолмен ғимараттан шығу мүмкін болмаса, төсек жаймасынан арқан жасап, оны жылу батареясына байлаңызда, терезеден түсуге болады. Бұл балалар мен зардап шеккендерді құтқарудың тиімді тәсілі. Үйде, жұмыс орнында, мектепте, көшеде қауіпсіз орындарды белгілеу. Отбасы мүшелерімен жер сілкінгенде не істеу керек екенін талқылап, алғашқы медициналық көмек беру ережесін үйрену. Дәрі қорабын дайындау және ондағы дәрі-дәрмекті қолдану ретін білу. Құжат, ақша, қалта шамын үнемі ыңғайлы орынға қою. Кереуетті терезе мен қабырғалардан алшақ орналастыру. Үйге кіретін жолды жиһаздармен, өзге заттармен бөгемеу. Шкафтар мен сөрелерді шегелеп бекіту, үстіне ауыр заттар қоймау. Улы химикат, тез тұтанатын сұйықтық секілді қауіпті заттарды жақсы оқшауланған сенімді орында сақтау. Ғимараттың ішінде қалып қойсаңыз. Қауіпсіз жерде, негізгі ішкі қабырғаның жанына, негізгі қабырғаның бұрышына, есіктің жақтауына немесе негізгі тіреуіштің жанына тұрыңыз. Мүмкін болса, үстелдің астына тығылып құлауы мүмкін заттар мен жарықшақтардан қорғана аласыз. Терезелер мен ауыр жиһаздардан, үзілген сымдардан алыс тұрыңыз. Майшам, сіріңке, отты қолданбаңыз. Электрді қоспаңыз, себебі газ құбыры зақымданса, от тұтанып кетуі мүмкін. Көлік ішінде болсаңыз, көлікті ғимараттан, көпірден, бағаналар мен ағаштардан алыс жерде тоқтатыңыз. Көліктен шықпай жер сілкінісінің аяқталуын күтіңіз. Көшеде, қауіпсіз ашық алаңда қалуға тырысыңыз. Жер сілкінісі кезінде ғимараттардың құлаған қабырғалары мен кірпіштері, әйнектер адамдарға зардабын тигізуі мүмкін. Сол үшін ғимараттардан, электр бағаналарынан және үзілген электр сымдарынан аулақ болыңыз. Оқи отырыңыз, пәтер таңдауда неге мән беру қажет? Жер сілкінісінен кейінгі әрекет. Дүмпулердің толық тоқтағанын күтіп, сабырлы болыңыз. Үйде не пәтерде қалсаңыз, бүлінген заттарды түгендеп шығыңыз. Электр желісінде, су құбырында ақау болса, ажыратыңыз. Жарақаттанғандарға көмектесіп, оларға алғашқы медициналық көмек беріңіз.
Өрт ошақтарын анықтауға тырысыңыз, және мүмкін болса оларды сөндіру шараларын қолданыңыз. Автокөлікті қауіпсіздікті қамтамасыз етуіне көмектесу мақсатында ғана пайдаланыңыз. Телефонды тек құқықтық тәртіп органдарының өкілдерін, 102, өрт сөндірушілерді, 101, дәрігерлерді, 103, құтқарушыларды, 112 шақыру үшін пайдаланыңыз. Балконға шықпаңыз. Зақымданған ғимараттардың жанынан өткен кезде сақ болыңыз. Егер сіз үйінде астында қалып қойсаңыз, сабырлық сақтап көмек шақырыңыз, үрейге бой алдырмаңыз. Өзіңізге алғашқы медициналық көмек көрсетіңіз. Қайда екеніңізді, өзге адамдар қасыңызда бар жоғын анықтауға тырысыңыз. Сізді тауып алғанға дейін дауыстап не қимыл жасап, назар аудартатын заттарды қолдану арқылы басқаларға белгі беріңіз. Артық қимыл жасамаңыз.